Сәлеметсізбе, құрметті тыңдармандар. Автокөлік кәсіпорындар жобалау пәні бойынша лекция курсымызды жалғастырамыз. Лекциямыздың тақырыбы автокөлік кәсіпорындарын техникалық қызмет көрсету бойынша жылдық бағдарламасын есептеу. Лекцияда екі сұрақ қарастырылады. Бірінші сұрақ: цикл ішінде бір автокөлікке келетін шығынға жазу және техникалық қызмет көрсету санын анықтау. Екінші сұрақ: автокөліктердің жылдық жүрісін және техникалық дайындық коэффициентін анықтау. Техникалық қызмет көрсету өндірісі бағдарламасын есептеудің циклдық әдісі ол үш сатыдан тұрады. Бірінші сатыда жылжымалы құрамның бірінші және екінші техникалық қызмет көрсету мерзімдіктерін және ресурстық жүрісті таңдау және түзету. Бұл материалды біз төртінші лекцияда өттік. Екінші саты цикл үшін бір автокөлікке келетін техникалық қызмет көрсетудің санын есептеу. Оны қазір бесінші лекцияда өтеміз. Үшінші саты техникалық дайындық коэффициентін есептеу, автокөліктердің жылдық жүрісін, сонан соң автокөліктер паркіне келетін техникалық қызмет көрсету санын есептеу. Бұл материалды қазіргі 5-ші лекцияда және келесі 6-шы лекцияда қарастырамыз. Бірінші сұрақ: цикл ішінде бір автокөлікке келетін шығынға жазу және техникалық қызмет көрсету санын анықтау. Цикл үшін бір автомобильге келетін техникалық әсер ету саны циклдық жүрістің әсер етудің осы түріне дейінгі жүріске қатынасы арқылы 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші формулармен анықталады. Бұл жерде цикл дегеніміз автомобильдің күрделі жөндеуге немесе есептен шығарылғанға дейінгі жүрісін немесе ресурстық жүрісін түсінеді. 7-ші суретте автокөліктерге техникалық қызмет көрсетудің циклдық кестесі келтірілген. Жоғарыда бұл кестеде күнделікті қызмет көрсету кестесі келтірілген, ортада бірінші техникалық күтім көрсетудің кестесі келтірілген, домалақтармен екінші техникалық қызмет көрсетудің кестесі келтірілген. Бұл қарастырған мысалда тәуліктік орташа жүріс 250 км, бірінші техникалық қызмет көрсетудің мерзімділігі 4000 км, екінші техникалық қызмет көрсетудің мерзімділігі 16000 км, ал ресурстық жүріс 448 мың километрді құрайды. Осы есептеу әдістемесіндегі циклдық жүріс автомобильдің ресурстық жүрісіне тең болғандықтан цикл үшін бір автомобильдің шығынға жазу саны бірге тең болады. Оны біз төртінші формуладан көріп тұрмыз. Сондай-ақ есептеуде ресурстық жүріске тең жүріс кезінде цикл ішіндегі ең соңғы екінші техникалық қызмет көрсету жүргізілмейді. Себебі автомобиль есептен шығарылады, немесе күрделі жөндеуге жіберіледі. Сонымен қатар екінші техникалық қызмет көрсетудің жұмыс көлеміне онымен бірге орындалатын бірінші техникалық қызмет көрсетудің кіретінде ескеріледі. Мына формулалардағы NS, N2, N1, NEOS, NEOT тиісінше цикл ішінде бір автокөлікке келетін шығынға жазу, ТХК2, ТХК1 күнделікті күтім саны, LC цикл ішіндегі автокөліктің жүрісі, LSS тәуліктік орташа жүріс. Ал мұндағы 1.6 формуладағы ағымдағы жөндеу кезінде техникалық қызмет көрсету және жөндеу алдында орындалатын қызмет көрсетудің ескеретін коэффициент. Мына біздің 7-ші суретте көрсетілген мысалда цикл ішіндегі сол мысал бойынша күрделі жөндеудің және техникалық қызмет көрсету санын анықтайтын болсақ, мысал қарастырылған, ол бойынша шығынға жазу саны бірге тең, екінші техникалық қызмет көрсету саны 27-ге тең, цикл ішіндегі бірінші техникалық күтім саны 84-ге тең, ал күнделікті күтім саны күнделікті орындалатыны 1792-ге тең, ал тек техникалық қызмет көрсету және жөндеу алдында орындалатыны 178-ге тең. Екінші сұрақ: автокөліктердің жылдық жүрісін және техникалық дайындық коэффициентін анықтау. Автомобильдің бір жылдағы жүрісі оның циклдегі жүрісінен өзгеше болғандықтан және кәсіпорынның өндірістік бағдарламасы әдетте бір жылға есептелетіндіктен бір жылдағы техникалық қызмет көрсету санын анықтау үшін автомобильдің жылдық жүрісін анықтау қажет. Автокөліктің бір жылда жүретін жолы 9-шы формуламен анықталады. Мұндағы D-RABG кәсіпорынның жылдық жұмыс күндерінің саны, альфа-Т
техникалық дайындық коэффициенті. Техникалық дайындық коэффициенті автомобильдің жұмысқа қабілетті және тасымалдау процесінде пайдалануы мүмкін жұмыс уақытының үлесін анықтайды. Жылжымалы құрамның көлік жұмысына дайындығын сипаттайды және парктегі автомобильдердің техникалық күйі қаншалықты жақсы күтілетінін көрсетеді. Цикл ішіндегі техникалық дайындық коэффициенті 10-шы формуламен анықталады. Бұл жерде ДЭЦ автокөліктің цикл ішінде техникалық түзу күйінде болған күндерінің саны, ДРЦ автокөліктің цикл ішінде техникалық қызмет көрсету мен жөндеуде бос тұратын күндерінің саны. ДЭЦ ол 11-ші өрнекпен анықталады. Автомобильдің техникалық қызмет көрсету және ағымдағы жөндеуде бос тұру ұзақтығы 1000 км жүріске келетін бос тұрудың жалпы үлестік нормасы түрінде анықталады. Ол жылжымалы құрамның түрін ескеретін КАЕК коэффициентпен түзетіледі. Мұндағы ДТОТР автокөліктің техникалық қызмет көрсету мен ағымдағы жөндеуде меншікті бос тұру күндері өлшем бірлігі күн бөлінген 1000 км. КАЕК автокөліктің түрін ескеретін коэффициент. Егер жылжымал құрам үшін күрделі жөндеу орындалуы қарастырылса, онда автомобильдің техникалық қызмет көрсету мен ағымдағы жөндеуде бос тұру ұзақтығы 13-ші формуламен анықталады. Мұндағы ДК автокөліктің автожөндеу кәсіпорнында күрделі жөндеуде бос тұру күндерінің саны. ЛК автокөліктің күрделі жөндеуге дейінгі жүрісі. Автокөліктің автожөндеу кәсіпорнында бос тұру күндерінің саны 14-ші формуламен анықталады. Бұл жерде ДК-штрих автокөліктің автожөндеу кәсіпорнында күрделі жөндеуде мөлшерлі бос тұру күндері нормативпен белгіленеді. Ал ДТ автокөлікті автожөндеу кәсіпорындарына апарып әкелуге жұмсалатын күндер саны. Оның мәні ДК-штрихтен 10-20% мөлшерде қабылданады. 11-ші кестеде техникалық қызмет көрсету мен жөндеуде жылжымалы құрамның бос тұру нормативтері келтірілген. Бұл нормативтер жылжымалы құрамның түріне байланысты тағайындалады. Мысалы, автобустар сыныптарға бөлінген, жүк автокөліктері ол жүк көтерімділігі бойынша бөлінген. Әрбір санат бойынша техникалық қызмет көрсету мен жөндеудегі бос тұрулар және де күрделі жөндеуде тұрып қалулар осы кестеде келтірілген. Үшінші сұрағымыз бүгінгі лекцияның автопарк бойынша жылдық техникалық қызмет көрсету және диагностикалау санын анықтау. Автокөліктер паркі бойынша жылдық жиынтық техникалық қызмет көрсетулер саны 15-ші, 16-ші, 17-ші, 18-ші формамен анықталады. Мұндағы АИ кәсіпорындағы автокөліктердің саны. Бір жыл ішінде бүкіл автокөлік паркіне орындалатын диагностикалық әсер ету бағдарламасын анықтау. Ережеге сәйкес жылжымалы құрамда Д1 және Д2 диагностикалау көзделеді. Д1 диагностикасы негізінен қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз ететін автомобиль агрегаттарының, тораптарының және жүйелерінің техникалық жағдайын анықтауға арналған. Д1 әдетте бірінші техникалық қызмет көрсету мерзімділігімен жүргізіледі. Диагностикалаудың мақсаты мен ұйымдастырылуына қарай, бірінші диагностика автомобильдер үшін бірінші техникалық қызмет көрсету кезінде, екінші техникалық қызмет көрсетуден кейін, яғни қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз ететін тораптар мен жүйелер бойынша жұмыс сапасын тексеру үшін, және қажет болған кезде ағымдағы жөндеуде қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз ететін тораптарды диагностикалау бойынша көзделеді. Бір жыл ішінде бүкіл парк келетін бірінші диагностика бағдарламасы 19-ші өрнекпен анықталады. Ал бір жыл ішінде бүкіл паркке келетін екінші диагностика бағдарламасы 20-ші өрнекпен анықталады. Автокөліктердің техникалық қызмет көрсету және диагностикалау бойынша тәулікті бағдарламасы ол 21-ші өрнекпен анықталады. Бұл жерде тәуліктік өндірісті бағдарлама техникалық қызмет көрсетуді ұйымдастыру әдісін таңдау критерийі болып табылады. Яғни жекелеген әмбебап бекеттерде немесе толассыз жерлерде ұйымдастыру тәсілін таңдау үшін. Күнделікті қызмет көрсету аймағы үшін жұмыс режимі жылжымалы құрамның желідегі жұмыс күндерінің санына байланысты қабылданады. Автокөлік кәсіпорындары үшін
басқа аймақтар мен бөлімшелер үшін, егер автомобильдер саны 300-ден аз болатын болса, техникалық қызмет көрсету аймағының жұмыс режимі 255 күн бір жылына, бұл жерде ауысымның ұзақтығы 8 сағат, ал егер автомобильдер саны 300-ден асатын болса, жұмыс режимі бір жылда 305 күнді құрайды, ауысымның ұзақтығы 7 сағат, және 2 ауысыммен жұмыс жасайды. 12-ші кестеде автокөлік кәсіпорындарын жобалау бойынша ұсынатын өндіріс жұмысының режимдері келтірілген. Режим кәсіпорынның бір жыл ішінде жұмыс істейтін күндерімен және тәуліктегі ауысым санымен сипатталады. Осымен лекциямыз аяқталады. Лекция бойынша бақылау сұрақтары экранда келтірілген. Лекцияда қолданылған әдебиеттер тізімі. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі көріскенше сау саламат болыңыздар.